Here's an early American folk song, 5:30 in the morning, from the Wild Wild West. Достар, сіздер Виктор Борге Розенбаум даттық американдық пианист, композитор және комедияшының видеосын тамашаладыңыздар. Назар ФМ медиа орталығы сіздерге музыка әлемі бағдарламасын ұсынады. Сіздермен болатын мен Марал Асхатқызы. Виктор Борге Данияның Копенгаген қаласында еврей отбасында дүниеге келген. Оның ата-анасы музыкант болған. Әкесі Дания корольдік оркестрінде скрипкашы, ал анасы пианист. Анасы сияқты Борге де фортепианода ойнауды 2 жасында бастаған. 8 жасында ол өзінің алғашқы жеке концертін беріп, 1918 жылы Дания корольдік консерваториясының шәкіртақысына ие болды. Борге өзінің алғашқы үлкен концертін 1926 жылы Даниялық от стипендиат полетте берді. Классикалық пианист ретінде бірнеше жылдан кейін ол өз спектакльдерінде стендап элементтерін қоса бастады. Болашақта бұл комбинация оның стилінің қолтаңба элементіне айналды. 1933 жылы үйленіп, сол жылы өзінің әзіл оспақ ревюларымен дебют жасады. 1933 жылы музыкант үйреніп, сол жылы өзінің әзіл оспақ ревюлерімен дебют жасады. Борге Америкаға келгенде ағылшын тілінде бір ауыз сөз білмесе де, фильмдерден тілді үйрену арқылы, яғни әзілдерін американдық аудиторияға тез бейімдей бастады. Ол Виктор Борге лақабатын 1941 жылы Руди Валлимен бірге радио шоуында өнер көрсете бастады. Көп ұзамай оны Бинг Кросби өзінің Kraft Music Hall бағдарламасына жалдады. Борге What's My Line телешоуына бірнеше рет қатысып, атақты адамдармен қатар қарапайым қатысушылар тарапынан да қатысқан екен. Екінші жағдайда музыкант қос өсіруші ретінде ұсынылған екен. Және бұл мүлдем әзіл емес. Кәсіпкер, инвестор және промоутер ретінде ол Роб Корниш ойын тауықтары, бройлер тауық тұқымын құруға және өсіруге белсенді қатысқан екен. Тамаша достар, біз Виктор Боргені жан-жағынан танып жатырмыз. Тек қана композитор ғана емес, және де құс өсіруші екен. Я достар, біз қазір Виктор Боргенің қызықты бір видеосына бергіміз келеді. Transposing. жылдың 14 наурызында қоғамдық хабар тарату қызметінде музыканттың өмірінен сыр шертетін «Музыка мен күлкіге 100 жыл» деректі фильмі шықты. 2017 жылдың ақпанында Даниялық M&M Productions компаниясы Борге өмірі туралы фильм мен телехикая түсірудің басталғанын хабарлаған.
Ал қараша айында табылған 5634 Виктор Борж астероиды музыканттың атымен аталған. Иә, достар, Виктор Боргенің өмірі жайлы қысқа да нұсқа сіздерге ұсындық. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Біздің Facebook, YouTube, Instagram желілеріне тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыра аласыздар. Сіздермен болған мен Марал Асхатқызы. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.